Нұрлы жол келешектің кемел жолы. Өңірімізге ат басын бұрған білім және ғылым министрлігіне қарасты ғылым комитетінің төрағасы осылай деп сөз бастады. Баяндама барысында еліміздегі білім саласында атқарылған істер мен алдағы уақытқа жоспарланған жұмыстар жария етілді. Дағдарыстың дүмпуі батыс елдерін тәлтіректетіп, шығыс мемлекеттерінің шырқын бұзып тұрған шақта еліміз жаңа даму үрдісіне көшті. Дарқан даламызда жол салынып, индустрияның өркендеуіне ұлттық қордан қаржы бөлінді. Еліміздегі техникалық мамандар даярлайтын оқу орындарында зертханалар салу үшін 10 миллиард теңге жұмсалғалы отыр. Алдағы жылдары 36 балабақша мен 70 мектеп еңсеттік дейді. Президент өзінің жолдауында ғылым және білім жүйесіне өте көңіл бөлді. Соны көңіл бөлгенде ең бірінші ол апаттық және үш ауысымдағы мектептің шешім қабылдау керек. Үшінші ол балалардың детсаттар айтып атымыз ғой. Детсаттар қандай тағы да салу керек. Еліміздегі 7232 мектептің түзелуі апаттық жағдайда, ал 87 мектеп 3 ауысымда әупірімде бала оқытып келеді. Қаралған қаржы оң дегерілсе кемшіліктер жойылып, балалардың білім деңгейі жоғарылайтыны анық. Жиынға қатысқан халық қалаулылары да елбасымыздың еңбегін мақтанышпен сөз етті. Президент елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы бұл сөздерді әрдайым қайталайды. Біздің алдымызда тұрған басты міндет бұл этносаралық келісім, тәртіп пен тұрақтылық, адамдардың өзара түсіністігі болып табылады. Бұл біздің өміріміздің аса маңызды шарты. Сансызбай Жолдасбаевтың зейнетақы мен жалақы төмендемейді деген сөзі жиынға қатысқан бұқараның басым бөлігін қатты қуантты. Сонымен қатар жиындағы жұрт елбасы жолдауы жұртшылықты қыспақтан алып шығатын нұрлы жол екеніне айқын сенім білдіретіндерін соққан шапалақтарымен дәлелдеді. Кенжехан Дүйсенбі, Батыр Оразбек, Олжас Байтуып, оңтүстік ақпарат.